Тағы да сәлеметсіздер мен құрметті әріптестер. Мен каналыма қош келдіңіздер. Мен Сапарбаева Замира Абдикадировна. Сіздерге мектепке дейінгі жастағы балалардың танымдық дамуы жайында вебинарының екінші бөлімін жалғастырмақпын. Өйткені бірінші бөлімі бір сағаттан астам уақыт алды. Негізі бұл тақырып өте ауқымды тақырып және материалдар өте көп, дегенмен де сіздерге маңыздысын беруге тырысып жатырмын. Сондықтан да бірінші бөлімі бір сағатқа созылып жатыр. Мінекей ары қарай жалғастыруды рұқсат етіңіздер. Және мақсатым менің мектепке дейінгі балалардың танымдық дамуындағы ерекшеліктерді анықтау, ми дамуындағы маңызды кезең әсерін арттырудың әдістерімен таныстыру сіздерді және танымдық дамуды қолдайтын ойындарды қарастыру. Бірінші бөлімде осы біз ерекшеліктер және ми дамуындағы маңызды кезеңнің әсерін арттыратын төрт әдісті таныстырдым. Қазір екінші бөлімде сіздерге көбірек ойындардың танымдық дамуға әсері жайында және қандай ойындар ойнату тиімдірек болмақ екендігі жайында қарастырамыз. Сонымен, құрметті әріптестер, кешірерсіздер, бұл менің бірінші бөлімде айтып қойған мәселелерімді. Презентациям қайтадан басталып кетті. Тоқтаған жерімнен арғай жалғастырайын. Жадыны дамытуға арналған сәйкестендіру ойындарын жиі қолдануымыз керек екен. Бұл балалардың жадыны дамытуға арналған сәйкестендіру ойындары мектеп жасына дейінгі балаларға интеллектуалды түрде мәселені шешуге және шешімін табуға мүмкіндік береді. Мұндай ойындар балалар түрлі дағдыларын дамытуды көздейді. Жадын дамытуға арналған ойындарды сіздер түрлі заттармен де іске асыра аласыздар. Ең қарапайым түрін айтатын болсам, мысалға үстелдің үстіне екі ручканы, және мысалға стикерді, және тағы бір маркерді төрт затты қойдыңыз. Арасында бір затты тығып қоясыз, балаға көрсетесіз. Алдымен мына заттардың бәріне мұқият қара дейсіз, содан кейін бір затыңызды тығып қоясыз да. Енді қарашы балам, немесе балақай, қай зат жоқ десеңіз деп болады. Ең қарапайым жаттығын айтатын болсам, ол осы жаттығы. Бала осы үш затқа қарап отырып, жаңағы қызыл түсті ручканың жоқ болып кеткенін табу керек. Яғни баланың жадысын дамытуға арналған басқа да түрлі ойындар, суреттер арқылы да дамытуға болады. Басқа да ойындар бар, бірақ дегенмен де оның арасында да мынау түрлі дағдыларды дамытуға пайдасының бар екендігін зерттеулер дәлелдеген. Ал енді мына мысалдар ол бір немесе бірнеше элементтерді анықтауға байланысты жаттығуды қолдансақ болады. Элементтерді есте сақтау, жаңағы мен көрсеткен жаттығым элементтерді есте сақтау. Сәйкес элементтерді іздеу, яғни бірнеше суреттерді көрсете отырып, ұқсас суреттерді табуға шақырсаңыз болады балаларды, ынталандырсаңыз. Сәйкестікті табу өте қуанышты болуы мүмкін. Және бала оны өзі ашқанына мақтан тұтады. Сондықтан көптеген мектеп жасына дейінгі балалар мұндай ойындарды жақсы көреді. Өте жақсы көреді. Енді жылдамдыққа арналған жаттығуларды іске асыруға болады екен әріптестер. Ол жаттығулардың бір ретінде, мысалға сіздерге қазір мен сандарды білетін балаларға арналған жаттығуды көрсеткелі тұрмын. Бұл менің бүгінгі тақырыбымнан кішкене басқаша болса да, сіздерге өздеріңізге кішкене жалпы нелеріңізді кеңейту үшін, тәжірибелеріңізді кеңейту үшін ұсынып отырмын. Сіздермен бетпе-бет жүздессем, әрине бұл тапсырманы сіздермен өткізіп жіберемін. Міне, мынаны сынық кесте деп аталады, сынық кесте деп аталады. Бұл жерде 1-ден 50-ге дейінгі сандар бар. Осы кестеде 3 минут уақыттың ішінде бала 1-ден 50-ге дейінгі сандарды табу керек. Міне, қараңыздар. Көріп тұрсаңыздар, баланың зейінін шоғырландыруға көмектеседі. Бала мынау өзіне ыңғайсыз жағдайда сандарды табуға тырысады. Яғни біз не істеп тұрмыз? Қалыпты жағдайды кішкене қиындатып тұрмыз. Ал бұл мен вебинардың бірінші бөлімінде айтқанмын. Выгодский айтқандай, Выгодский ұлы ғалым, оқушылардың, яғни балалардың деген танымдық дамуын арттыруда олардың өздерінің шамасы келетін деңгейден сәл қиындау тапсырмаларды беру өте пайдалы.
өте пайдасы мол деп айтқан. Сондықтан біз мына кестені қалыпты күйінде емес, қалыпты емес күйде беріп, балаларға аз да болса тапсырманы күрделеп үйреніп тұрмыз. Мына 3 минуттың ішінде бала осы жаңағыдай сандарды кестенің ішінен сандарды тауып шығу керек. Бірден 50-ге дейінгі сандарды. Ал тағы да қандай ойын ұсынамыз? Пазлдар. Пазлдар. Пазлдар балаларға мәселені шешу дағдыларын дамытуға мүмкіндік береді. Себебі олар бөліктер қай жерге сәйкес келетін, немесе сәйкес келмейтін анықтайды. Пазлды білесіздер. Пазлдар мектеп жасына дейінгі балаларды мәселелерді шешуге логикалық тұрғыдан ойлауына үйретеді екен. Неғұрлым элементтер көп болған сайын тіпті керемет. Бірақ бәрібір қандай болған жағдайда да бір пазлдың сыртына өзі 3 жастан мына пазлды сияқты 3 жастан асқан балаларға арналған немесе басқа 4 жастан 5 жастан асқан балаларға арналған деп тұрады. Сол жасына сай беруіміз керек. Себебі егер тапсырма тым күрделі болатын болса, ол баланы не істеп жіберуі мүмкін, зеріктіріп жіберуі мүмкін. Пазлдарды шешу бір ғана жол болғандықтан олар балаларға шыдамды болып үйретеді. Ол жаңағыдай тәрбиеші ретінде сіздер баланың шыдамы таусыла бастаса да оған балаға қажетті бөлікті іздеуді жалғастыруға ерекше назар аударып ынталандыруымыз керек. Ендігі мәселе, пазлдар әдетте бір пазлды бала істей берсе, ол жаттандырып қалады, білесе. Ал енді күніге балаға пазл тауып, сатып алып беру қайда деген сіздерде бір сондай сұрақта туындауы мүмкін. Енді бұл мәселен шешімін мен қалай таптым. Мен әдемі жаңағыдай нестедім, открыткалар, немесе альбомдағы әдемі, журналдағы әдемі суреттерді, балаларға арналған суреттерді түрлі, өзімде қазір сізге көрсете қояйын десем, ол астында бір сурет болмай тұр, көрсете қояйын десем, суретті яғни қиып тастаймын, үш бұрыштарға, қисық-қисық үш бұрыштармен қиып тастаймын. Мысалға мына бір сурет болатын болса, осыны мынандай үш бұрыш, одан кейін былай, одан кейін былайынан түрлі үш бұрыштарға қиып тастаймын. Егер осы жерде бір әдемі табиғаттың суреті болса, немесе үлкен бір аюдың суреті болса, сол аюдың суретін қайшымен қиып тастаймын да балаға беремін, балама. Содан соң бала жаңағы аюдың суретін өзі пазл сияқты құрастырады. Мінекей қарапайым, мен қаржыны қыруар қаржыны талап етпейді. Жай ғана сізде сондай ескі кітаптардың ішіндегі немесе журналдардың ішіндегі суреттер болса, сол суретті қайшымен қиып, түрлі үш бұрыштарға дәл пазл сияқты қимаймын, мен бірден айтайын, мен үш бұрыштарға қиям. Үш бұрыштардың формасында қиып, балама беремін. Ол оны құрастырады. Содан кейін оны мысалға біраз уақытқа тығып қойсаңыз болады, басқа суретті берсеңіз болады. Басқа суретті бір шама уақыттан кейін ұмытып қалды деген кезде қайтадан беруге болады соны. Сонда сізден ол үлкен қыруар қаржыны талап етпейді, әріптестер. Ары қарай сұрыптау және жіктеу. Жалпы бұл тапсырмалар сұрыптау мен жіктеуге арналған тапсырмалар болар үшін өте пайдалы. Мектеп жасына дейінгі баланың танымдық дамуына үлкен рөл атқарады. Сұрыптау арқылы балалар белгілі бір нәрселердің ұқсастықтары мен айырмашылықтарын бар екенін түсіне бастайды. Және логикалық ойлаудың бұл түрі болашақ математикалық түсініктердің тіпті күнделікті міндеттердің негізін қалайды екен. Сіз балаларға белгілі бір заттардың түсіне қарай, түріне қарай, өлшеміне қарай сұрыптауды сұрана аласыз. Заттарды сұрыптау мен жіктеуге ықпал ететін әрекеттерді, ойындарды өзіңіз мысалға ойлап тапсаңыз да болады. Мысалға мен жаңа бірінші бөлімде айтып өткен болатын осы вебинардың балақайларға жасыл түсті заттарды табыңдар, атаңдар десеңіз болады. Ал енді олар елестете бастайды. Жасыл түсті не бар? Жапырақ, ағаш, қарбыздың сырты деген сияқты етіп, шөп деп. Балаға көз алдынан баланың түрлі ассоциациялар өтеді. Яғни сол түске сай заттарды табу үшін ол өте көп нәрселерді көз алдына елестетіп, дәл сол түске сай затты табу атырсады. Өте керемет жаттығу. Қарапайым түрін жаңа мен атап өткім сіздерге. Немесе сұрыптауға қатысты, жіктеуге қатысты міне осындай тапсырма берсеңіздер де болады. Әріптестер, 6 пішіннің қайсысы бос орынға келу керек деп тұр. Бұл енді өздеріңіз көріп тұрсыздар, 8 жастан асқан балаларға арналған.
Мен бұл тапсырманың бірінші бөлімінде, осы вебинарының бірінші бөлімінде ересек адамдарға, яғни балабақша тәрбиешілеріне, менің вебинарыма қатысқан әріптестерге қолданып көрдім. Сол кезде түрлі жауаптар болды. Бір деген, үш деген әріптестер болды, бес деп айтып жатқан әріптестер де болды. Қарап тұрсақ, бізде ересектер үшін де бұл тапсырманың жауабын бірден табу оңай болған жоқ. Біршама ойландық, содан соң ғана жауап, дұрыс жауапқа, яғни біршама уақытта кейін 5 деген санты айтты. Мына жерде мына үйткені назар аудару керек болып тұр, формасына, қайсы түс ерекше белгіленген не, осы формалардың ішіндегі заттарға, және қайсы қарамен боялған екеніне назар аудару керек. Осындай жаттығуларды сіздер интернеттен 4 жасар балаларға, 5 жасар балаларға арналғандарды бар табуға болады. Олар қарапайымдау, 4-5 жасар балалардың тапсырмалары қарапайымдау, бұл ол жерде мұншалықты көп элементтер болмауы мүмкін. Бірақ балаларға расында да осындай бос орын қайсысы сай келеді деген тапсырмалар өте пайдалы, логикалық ойлауын дамытады. Тізбектеу. Тізбектеу бұл қандай жаттығулар? Әдетте мектеп жасына дейінгі балалар оқиғаларды түсіну және ретімен еске түсіру үшін өздерінің күнделікті әрекеттерін қолданады, күнделікті не істейтіндерін. Олар уақытты жалпы түрде түсінеді. Мысалы, кеше деген түсініп олар үшін қиындау болуы мүмкін. Бірақ уақытты жақсы сезіну үшін олардың тізбектеу дағдысын дамытуымыз керек екен. Сіз мысалға мектепке дейінгі жастағы балалардан таңертеңгілік күн тәртібін, тізбегін сипаттап беруді сұрай аласыз. Яғни сен ұйқыдан тұрғаннан кейін не істейсің? Маған айтып берші. Ең алдымен не істейсің? Одан кейін не істейсің? Келесісі не істейсің? Содан соң не істейсің? Деген сұрақтар қою арқылы және баланың сөздік қорына осы сөздерді енгізу арқылы оған тізбектеп қараңыздар, ол сол әрекеттеріне таңертең ұйқыдан тұрады, барып бетін жуамын, тісін тазалаймын деп айтып жатқан кезде ол көз алдына елестетеді сол әрекеттердің барлығын және дұрыстап тізбектеп айтуды үйренеді. Және сіз балаға сөйлемдерін ұзақ етіп айтуға да ынталандыра аласыз. Қалай сен оны жасадың? Қандай затты алдың? Деген сияқты өзіңіз қосымша сұрақтар қою арқылы баланы ұзағырақ сөйлемдермен сөйлеуге де ынталандыруға болады. Негізі, бірақ бұл жастағы балалар қысқа сөйлемдермен айтады. Олар өйткені қысқа сөйлемдерді құрастыруға бейім. Жақсы, символдық ойындар. Ата-аналар да, тәрбиешілер де балалармен осы символдық ойындарды ойнау арқылы мектепке дейінгі танымдық дамуды қолдай алады. Мектеп жасына дейінгі баламен бірге ойдан шығарылған ойынға қатысу, олардың әлемге деген шынай қызығушылығын дамытуға, мәселелерді шешу дағдыларын дамытып, зейінін дамытуға көмектеседі. Яғни, бұл символдық ойындар деген қандай ойындар дейтін болсаңыз, қарапайым тілмен айтқанда бұл ойдан шығарылған ойындар. Яғни балаға еркіндік беру. Символдық ойын бұл балалардың белгілі бір заттарды, басқа заттарды бейнелеу үшін пайдалануы. Мысалға, ол өзі ойыннан шығарылған ойын болғандықтан, ойын барысында бала белгілі бір заттарды, өзінің қол астында бар заттарды ассоциациялау арқылы, ұқсату арқылы, мысалға, бір қорапшаны алады да, оны ұялы телефон ретінде қолданады. Тағы да не алуы мүмкін. Тағы да бір қорапшаны алып, оны былай машина ретінде қолдануы мүмкін. Түрлі заттарды ұқсатады. Ассоциативное мышление деген бар ғой. Ассоциациялық ойлану арқылы ұқсатып, оны басқа заттардың орнына қабылдап, олармен ойнай бастады. Яғни бұл ойындар баланың интеллектуалды дағдыларын дамытатын шығармашылық ойын түріне жатады. Бір қарағанда өте қарапайым болып көрінеді, енді ойыннан шығарған ойында осыншама пайдалы болды ма екен деуіміз мүмкін. Бірақ бұл ойынның барысында бала өз әлемін түсіну үшін оны бейнелеудің жаңа тәсілдерін ойластырады екен. Яғни қарапайым күнделікті қолданып жүрген затын басқа зат ретінде елестетеді. Мұның өзі ойлану. Ал біздің мақсатымыз не? Біздің мақсатымыз баланы барынша ойлануға ынталандыру. Әңгімелесу. Тіл танымдық дамудың маңызды аспектілерінің бірі, сіз балаңыз
алғашқы жылдардағы тілінің дамуының негізгі бастауы болып табыласыз, яғни атана немесе тәрбиеші. Сондықтан оны грамматикалық тұрған дұрыс және ынталандырғыш түрде қолданғаныңыз өте маңызды. Сіздің балаңыз сізге еліктеу арқылы сөйлеуді үйренеді. Яғни бала бақшада тәрбиеші қалай сөйлесе, үйдегі атана қалай сөйлесе, бала солай сөйлейді. Балаңызбен мүмкіндігінше көп әңгімелесіңіз. Ата-аналарға осылай кеңес берсеңіздер болады. Онымен машинада кешкі ас дайындап жүріп жатқан кезде, ойнап отырған кезінде сөйлесе беру қажет екен. Өйткені баланың сөз қоры кеңейе береді. Сіздің сөз саптауыңыз баланың сөз саптауына тікелей әсер етеді. Балалар теледидарды, басқа гаджеттерді көруге аз уақыт жұмсаса, соғұрлым олар, сіз олармен көбірек әңгімелессеңіз, баланың тілдік қоры өте бай болады. Және менің осы жерде байқағаным, менің ұлым маған былай деді бірде: «Мама, я тобой горжусь», деді. Негізі мен осы сөзді естігенде кішкене ұялдым десем де болады. Себебі мен әлі Али деген жаңа 5 жасар ұлыма осы сөзді айтпаған екенмін. Менің ойымда сонда менің балам бұл сөздің мағынасын түсінбейтін шығар деген блоктар болған, я сондай бір нелер болған, ой болған. Ал бала сол сөзді маған айтты: «Мама, я тобой горжусь». Содан кейін мен оны әңгіме тарттым: «Ал неге сен олай маған айттың? Почему ты гордишься?» деп. Ол кейде орысша сөйлейді, қазір бірақ орысша мультфильм көп көретін болғандықтан орысша көбірек сөйлеп жүр. Сонда сұрайды менен. Мен сұрадым: «Неге олай айттың? А почему ты мной гордишься? А почему твоя мама? Как ты думаешь, а почему ты так считаешь, что твоя мама умница?» деп. Әңгімелесу барысында мен расында да ол ұлымның сол сөздің мағынасын түсінетініне көз жеткіздім. Сонда қараңыздар әріптестер, мен бірінші бөлімде айттым вебинардың, иә, балама көп беріп қойдым деп ешқашан уайымдамаңыздар. Тым көп беріп жатсаңыз бала өзі-ақ тоқтатады деген қабылдауды. Керісінше, біз баламызға аз нәрсе беріп қойдым ба, осыған жеткілікті дәрежеде көңіл бөлмей жүрмін бе, жеткілікті дәрежеде жаңа білім бермей жатырмын ба деп уайымдап мазасыздануымыз керек екен. Баланың миы қазіргі 5 жаңа мен айтып жатқан 2 мен 7 жас аралығындағы баланың миындағы функцияларының даму қарқыны ерекше. Барлығын қабылдауға қауқарлы. Барлығын қабылдауға ол күші жетеді, әлеуеті жетеді. Сондықтан көп білім бере беруге тырысуымыз керек екен. Жақсы. Ойлау дағдыларының мысалдарына, мысалға балаға болжау жасауға жаңағыдай мүмкіндік беруімізге болады екен. Сіз өзіңіз жаңағы бір ситуацияны бастап беріп, қалай ойлайсың, арғаны не болды? Мысалға бір әңгімені бір бала туралы айтып келдіңіз, Жәнібек деген туралы бала туралы айтып келдіңіз, қалай ойлайсың, Жәнібек арғаны не істейді? Яғни балаға, мәселен, арғаны өзіне шешуге ойлап, болжап, қорытынды жасауға мүмкіндік беріңіз. Себеп пен салдарды түсінуіне, пікір қалыптастыруға, сен қалай ойлайсың, неге олай ойлайсың деп, шығармашылық тұрғыдан ойлауға мүмкіндік берсек, баланың ойлау дағдыларының дамуына үлес қосады екен әріптестер. Өздігінен ойын құрастыру. Бұл да керемет мүмкіндік, шығармашылықтың бір түрі. Ойыншықтарын мысалға ортаға салып, осылардан өзің бірдеңе жасап ойна деп ынталандырсақ та болады. Бала өзінің шығармашылық ақыл ойын қолданған сайын олардың танымдық дағдылары қалыптаса түседі. Шығармашылық бұл шын мәнінде сіз үйрете алатын шеберлік емес. Шығармашылық, яғни креативтілік, қазіргі таңда білесіздер, жұмыс берушілердің көпшілігі адамдардың бойында осы креативтілікті талап етеді. Өйткені бар, екінің бірінде бар деп айта алмаймыз креативтілік. Көп жағдайда барлығымыз бір сарынды ойлауға дағдыланып қалғанбыз. Шаблонное дейді, шаблонное мышление, иә. Шеңберден тыс ойлана алмай қалатын жағдайларымыз болады. Жаңадан бір идея қосылмай қалатын жағдайларымыз болады. Осы шеберлік, шығармашылық баланың бойында біз оны тұтата алады екенбіз. Балаларға керегі шығармашылықпен айналысатын платформа.
платформа ретінде нені қарастыруға болады? Ол баланың ойыншықтары, ол түрлі конструкторлар, ол түрлі леголар, ол тағы қандай да бір құрастыруға мүмкіндік беретін ағаштан жасалған блоктар бар, блоктар болуы мүмкін. Оларға материалдар ынталандыру керек, мүмкіндік қажет, соған шығармашылық үдерісі өздігінен бастау алады. Сондай ситуацияда. Осы ретте тағы бір мысал айтқым келіп тұр. Ұлым дрон сатып алып беріңізші деп айтады. Сосын біз айттық, ол дрон сен не істейсің? Ол ойыншық емес негізі, ол қандай да бір мақсаттарда видео түсіру үшін, басқа түсіру үшін қажет зат, және өте қымбат тұратын зат деп. Сонда күндердің бір күнде ол конструкторынан өзі дрон жасаған көрдім. Симметриясы өте сай келіп дронға, дронның формасына, және жаңағы конструктордағы кубиктардың саны сай ма сай, төрт жағындағы кубиктары солай жасаған. Мінекей шығармашылық дегеніміз осы деп ойлаймын. Өзінде жоқ затты, қолындағы бар заттардан, яғни кубиктардан тура солай ұқсатып жасауға тырысты. Осылайша балаларға платформа ұсынуымыз керек. Өзіне жасауға, қандай да бір затты жасап шығаруға мүмкіндік беретін материалдар. Ойдан шығарылған ойындардың пайдасы туралы айтатын болсақ, ойдан шығарылған ойын ерте жастағы балалардың қиялын, қызығушылығын және мәселелерді шешу дағдыларының танымдық дамуы үшін өте қажет екен. Сонымен қатар ойдан шығарылған ойын ерте жастағы балаларға өздерін қызықтыратын материалдармен және ойлармен жұмыс жасау арқылы зейінін және шоғырлану дағдыларын дамытуға көмектеседі. Мысалға жаңа мен ойлаймын, менің ұлым жаңағы дронды жасаған кезде зейіні шоғырланды ғой барынша. Барынша шоғырланды. Назарын барынша осы кубиктерге салды. Көз алдына дронды елестетті. Соған ұқсатып жасауға тырысты. Өте керемет. Ойлаумен байланысты ойындар. Ойлау ересектер үшін маңызды дағды және белсенді түрде жұмыс жасауды қажет ететін дағды. Көптеген ересектер шеңберден тыс ойлауға, шешім шығаруға немесе сыни тұрғыдан ойлауға тырысады, бірақ ойлаумен байланысты ойындар баланың жоғары деңгейлі ойлау қабілеттері мен сыни тұрғыдан ойлау қабілеттерін дамытуға бағытталған. Сондықтан біз баланы барынша ойлауға ынталандыруымыз керек. Ойлануға, кешіріңіз, ойлануға. Ал енді біз төмендегі әртүрлі іс-әрекеттер арқылы танымдық дамуды ынталандыратын идеяларды қарастырып көрейік. Екі жаста біз не істей аламыз баламен? Екі жаста балалармен біз бір бөлмеде қарапайым жасырынбақ ойындарын ойнай аламыз. Баладан кітаптан, заттардың түстерін, пішіндерін, немесе жануарлардың атауларын сұрай аламыз. Балаңызды допты алып себетке салу сияқты қарапайым екі сатылы нұсқауларды бере аламыз. Қараңыз, екі жас баланың өзіне бізге екі сатылы нұсқауларды екі сатылы нұсқауларды беруді сұрамыз. Екі жас балаға. Бұл өздеріңіз эксперимент жасап көріңіздер балаларға, мысалға, мына кесені ас үйге апарып, ас үйден маған салфетка алып кеп бер деп, сонда екі сатылы нұсқауларды айтуды және орындатуды балаларға ынталандыруымыз керек. Өйткені кейде балалар соны ұмытып қалады, ас үйге барады да апарып қояды, қайтып келуі мүмкін сізге салфетканы алып келмей. Міне, бұл баланың есте сақтау қабілетінің танымдық дамуына тікелей әсер ететін әрекеттер. Осылайша сіз баланың мысалға мына қарындашты біздің бөлмеге алып барып, сол жердегі айнаның алдындағы тарақты алып кел деген сияқты сонда екі сатыдан тұратын іс-әрекеттерді айтып жұмсаңыздар балаларыңыз. Үш жастағы балаларға не істей аламыз? Балаңызды елестету ойын түріне ойнауға ынталандырыңыз. Елестету ойын түріне ойнауға ынталандырыңыз. Яғни елестете отырып ойнауға да болады. Мысалға, біз океанариумда жүрміз балам. Сол жерде сен не көресің, океанариумда не болады деген сияқты сұрақтар қою арқылы, біз дәл қазір океанариумда жүрмесек те, балам сол әлемге алып барып, сол жердегі жайттарды көз алдына елестеткізіп, сұрау арқылы әңгімеге тартуға болады. Балаңызбен шеру, ойнаңыз немесе көшбасшының соңынан еріңіз. Яғни баламен ойындар ойнаған кезде өзіңіз көшбасшы болыңыз, немесе баланы көшбасшы етіп оның артынан ерсеңіз болады. Сен командирсің, сенің айтқаның барлығын мен орындаймын. Сен қандай команда бересің?
деп, мені баланың бойынды күш машылықтан дамытуға болады. Балаңызға қарапайым әндерді немесе балалық шаққа байласты басқа да дәстүрлі әндерді үйретіңіз. Өте жақсы дағды. Мен бір вебинардың бірінші бөлігінде айтқан болатын бұны. Яғни, мен, балаларға ән айтуды ойнап жатып, ән айтуған талапсық болады. Ол тікелей баланың танымдық дамуына әсер етеді. Өйткені ол өзі жаттаған әнді айтса да болады. Ал жаттаған әнді енді біздің балада, үш жасар балада көп емес қой, ойынан шығарса да болады. Ойынан шығару тіпті жақсы, себебі ол баланы ойландырады. Ән тоқтап қалып жатқан жоқ қой, ән жүріп жатыр. Сондықтан ол не істеу керек, тез-тез ойнап, түрлі сөздерді, фразаларды еске түсіріп, соны құрастырып-құрастырып бірдеңе айту керек. Қараңыз, керемет ойлау процесі жүреді. 4 жасар балаға не істей аласыз? Балаңызға үстелді сүрту сияқты қарапайым жұмыстарға көмектесуге рұқсат етіңіз. Бұл жауапкершілікке, еңбекке баулиды. Бірге санауды бастаңыздар. Балаңыздан ертегінің бөліктерін айту немесе оның күні туралы айтып беру сұраңыз. Мысалы, таңертең сұрадық жаңа айтуға, енді түстен кейін уақытың тамақ жеп болғаннан кейін сен не істейсің деп сұрасақ болады. Кешке сен не істейсің деп сұрасақ болады. Барлығын тізбектеп бала айтып берсе, жақсы. Арасында бірін сен ұмытып жатса, сіз сұрақ қойыңыз. 5 жастағы балаға толық сөйлемдерімен сөйлесу, ересек сөздерді қолдану арқылы балаңызға жақсы тілдік дағдыларды дамытуға көмектесіңіз. Балаңызға дұрыс сөздер мен сөз тіркестерін қолдануға көмектесіңіз. Адамдар мен жануарлардың сөйлейтін нақты отбасы мүшелері мен үй жануарларына сене отырып салуға ынталандырыңыз. Яғни жануарларды салған кезде нақты ұқсатып салуға ынталандырыңыз. Сүйретін көрсетсеңіз де болады. Бірақ ол барынша ұқсап тұру керек. Жақсы, рахмет. Ал енді мына ойынды сіздермен болсам ойнатар едім, бірақ дәл қазір ондай мүмкіндік болып тұрған жоқ. Фотоға түсіріп ал деген ойын әріптестер балаларыңызбен ойнасаңыздар. Өте керемет, балалар сандарды білетін кезде ойнауға болады. Әзірше санды білмесе, тек түстермен ойнауға да болады. Бұл жаттығу баланың көру жадын, оның ішінде фотографиялық жадына тексеруге арналған. Қазіргі таңда балаларға барлық ақпарат дайын беріледі ғой. Ғаламторда түрлі ойындар бар. Сондықтан баланы біз ойлануға, миының жұмыс жасауына көп үлес мән бере бермейміз. Сондықтан да балалардың зейіні төмендеп барады, есте сақтау қабілеті нашарлап барады. Балаға бұл тапсырманы орындау үшін 1 минут уақыт бересіз. Жасалу ережесі: суретке мұқият, негіз 1 минут аз, 2 минут уақыт бересіз. Суретке мұқият назар аударып қара, нелерді көріп тұрсың, олардың түстері қандай, сандары қандай, барлық детальдарға зер сал дейсіз де, қазір мен суретті жауап қоямын, сосын саған сұрақтар қоямын, сен жауап беру керексің дейсіз. Сурет міні мынадай: 5 шар белгіленген, 5 шардың түсі 5 түрлі және сандар белгіленген. Мен тағы да қайталайын, балаңыз әзірше санды білмесе, онда санға назар аударма дейсіз, мына шарлардың түсіне назар аудар дейсіз. Содан соң сұрайсыз. Сұрақтар қойсып, сау, ортадағы шардың түсі қандай еді, астындағы екі шардың түсі қандай еді, жоғарыда тұрған екі шардың түсі қандай еді деп балалардан, яғни осы фотографиялық жадысы, фотографиялық есте сақтау қабілетін дамытуға арналған осындай жаттығуларды қолдануға болады. Санды білетін кезде тіпті сандармен қосып сұрайсыз. Негізі өздеріңізде жасап көріңіздер. Мына жаттығу оңай жаттығуға жатпайды. Себебі назар салу, шоғырлану жаттығуларына көп айналыспайтын болсаңыз, егер сіз онда бірден сіз мына суретке осы 2 минут қарай отырып, одан кейінгі менің мысалға мынадай сұрақтардың барлығына қызыл түсті шарда қандай сан бейнеленген, ортадағы шардың түсі қандай, 5 саны қандай түсті шарда бейнеленген деген сұрақтың барлығына дұрыс жауап бере алмау қаупіңіз бар. Тіпті бізде ересек адамдардың өзінде. Сондықтан да мұндай жаттығуды тек балаларға ғана емес, өзімізге де жасаған өте пайдалы екен әріптестер. Мәселелерді шешуге арналған іс-әрекеттер. Ересектер секілді көптеген жасөспірім балалар да қиналатын тағы бір мәселе, ол мәселелерді шешу, проблемаларды шешу. Қазіргі уақытта адамдардың мәселелерді шешу қабілеттігін қажет етпейтін мамандық жоқ. Барлық мамандықтарда өте аз деген, мысалы жоқтың қасы. Барлық мамандықтар белгілі бір мәселелерді шешу дағдысын талап етеді жаңа жұмысшының.
Бұл дағдыны баланың жас кезінен бастап өте қарапайым мәселелерді шешуге арналған іс-әрекеттер мен қызықты ойындар арқылы үйретуге болады. Бала үшін жас кезіндегі мәселелерді шешу мәселе болып көрінбейді. Ол оны шын мәнісінде мәселе деп қабылдамайды. Дала әдетте оны шешуге болатын кедергі немесе қиындық деп санайды екен. Дегенмен де балаларыңызға түрлі ситуациялар ұсыныңыздар. Мысалға, мама жұмыстан келді, үйдің есігін ашайын десе, үйдің есігінің кілтін жұмыста үстелдің үстіне қалдырып кетіпті. Енді мама үйге қалай кіреді, балам, айтшы. Деген сияқты осындай өмірлік күнделікті өмірде кездесетін ситуацияларды балаға беріңіздер. Шешімін дұрыс табады ма, дұрыс таппайды ма, маңызды емес әріптестер. Жоқ, қай неге олай істейді деп бала түзетпеңіз. Бұл жерде маңызды үдеріс. Яғни баланың сол шешімді табуға дейінгі жасаған ойлау процестері. Басында ол осы ситуацияны шешуге талпынысы, шешуге деген талпынысы, ықыласы, және неше түрлі ой өтті ғой оның ой елегіне. Сізге бір шешімді айтпас болды. Осының өзі өте маңызды. Баланы ынталандырып, мақтап, мадақтап қойыңыз. Бірақ жауаптың дұрыс емес, неге олай, а неге сен бұлай айтпадың деген сияқты оның ынтасын төмендетпеңіз. Үдеріске назарыңыз. Қозғалыс іс-қимыл. Қозғалыс бұл мидың өсуіне ықпал ететін тамаша мүмкіндік. Дәл қазір біздің балалар не істеп жатыр? Смартфондармен, телевизорға, компьютерға, ноутбукқа телміріп отыр. Қозғалыс өте аз. Баяғыда далада жасырын бақ ойнау, қуалас бақ ойнау, стыкалка секілу азайып барады. Тіпті өте азайып барады. Қозғалыс балалардың жүйке жолдарын дамытады. Сондай-ақ вестибулярлық қозғалыс кемілік баланың оқу мен жазуды үйренуге қалай әсер ететіндігі анық дәлелденген. Ғалымдар тарапынан осы қозғалыс баланың оқу чтение, оқу дағдысына және жазуына тікелей әсер ететін дәлелденген. Қозғалыс миды оятады және қайта қуаттайды. Бұл баланың дамуына екі жолмен әсер етеді. Енді қалай әсер етеді? Біріншіден жалпы моториканы және ұсақ моториканы дамыту балалардың жалпы дамуына көмектеседі екен. Екіншіден, сіз баланың зейінін шоғырлануын қалпына келтіру үшін кез келген әрекет барысында іс-қимылды қолданасыз. Яғни баланың зейінін шоғырландыруды қалпына келтіру үшін әртүрлі физикалық жаттығулар қолдануға болады. 2 минуттық физикалық жаттығуды жасау немесе сыртқа жүгіру балаға зейінін шоғырландыруға және жұмыс істеп жатқан жаттығуды аяқтауға мүмкіндік береді. Енді қараңыз, біз былай ойлаймыз, бала бір тапсырманы орындап жатса, кітапты оқып жатса, жаттығуын жазып жатса, оған кедергі етпеңдер, тапсырмасын аяқтап алсын, тапсырмасын аяқтап алсын, үй жұмысын бітіріп алсын деп кейде баланы үзбей, оған перерывке үзіліс жасамай, оның жұмысын тоқтатпай аяқтауын қалап тұрамыз. Бірақ ересек адамның өзінің зейіні, мысалға, 15 минут пен 25 минуттың арасында өзі зейіні шашыраймыз. Біз негізі әр 25 минут сайын үзіліс жасап отырмыз қажет. Әр 15 минут сайын қажеттілікке қарай 15 минут сайын, әр 25 минут сайын үзіліс жасап отырмыз қажет. Әр 15 минут сайын, помодоро әдісі бойынша әр 15 минут сайын. 15 минут сайын үзіліс жасап отырмыз, ал кішкентай бала ол тіпті оның зейіні ұсақ уақыттарына себеп шоғырланып отыра алмайды. Кішкентай балаларға біз 5 минут сайын үзіліс жасап отырмыз қажет. Ол, біз ойлаймыз, қазір ойсыз шығып кетті, қайтып жаза алмай қалады. Керісінше олай емес. Керісінше баланың зейінінің ерекше шоғырлануына ол әсер етеді. Яғни бала өте жақсы үзіліс жасадыңыз, ол барып бірдеңе істеп келді, келгеннен кейін тапсырманы арға керемет жалғастыруына мүмкіндік болады. Осы жайтты ескеруіміз керек. Дамуға бағытталған ойыншықтар. Осы балаға ойыншық сатып алатын кезімізде де өте ерекше мән беруіміз керек.
ағаш ойыншықтар ма, ағаш блоктар, лего, пластилин, кітаптар, түрлі конструкторлар, яғни баланың дамуына ықпал ететін ойыншықтарды алып береміз жақсы. Баланың тәжірибесін әр түрлі ұсыныстар ұсына отырып, өзгертуге тырысыңыз. Яғни күніге легоны ойнай берсе, ол әдетте жалға. Бір күні легомен, екінші күні басқа ойыншықтармен, үшінші күні сурет салу, төртінші күні тағы да басқа сияқты, яғни түрлендіріп отыруымыз қажет. Пластилин ол тағы да бір керемет мүмкіндік, балалардың дамуына дамуын қолдайтын жақсы бір керемет мүмкіндік. Еркін ойындар. Еркін ойындар туралы жаңа да біз айттық. Балаға 6 жасқа дейін білетінің барлығы ойын арқылы келеді балаға. Сондықтан ол өзі еркін ойын осы ересектердің араласуын қажет етпейді. Балаға қажет нәрсе оны өз қалауына сай жасау үшін уақыт беруіміз керек, еркіндік беруіміз керек. Қандай ойнайды, нені туралы ойланады, нені елестетеді көз алдына өзі. Сонымен танымдық даму бұл ойын арқылы қалыптасатын бірнеше танымдық дағдыларды игеруге болады. Ол қандай дағдылар? Ойын есте сақтау қабілетін жақсартады, мидың дамуына ықпал етеді. Ойнауға ынталандырылмаған балалар ойнайтын балалардағыдай танымдық даму оларды жүрмейді екен. Ойын осы дамуды жалғастыру үшін өте қажет. Үзілістерді ұйымдастыру зейінді шоғырландыруға көмектеседі. Мен жаңа ғана айттым, белгілі бір әрекетке назар аударып бала. Оқу тапсырмаларымен айналысып отырған балаларға ойынға және еркін қозғалуға үзіліс берген кезде олардың зейіндері жақсара түсетін дәлелденген. Сіздер ойламаңыздар. Әжептер оқып отырған баланың зейін шашыратып жіберіңдер, бекер үзіліс беріңдер, соны бітіру керек еді деп, жоқ, керісінше үзіліс жасату керек. Барып жүгіріп келеді ме, 10 рет секіріп келеді ме, таза ауаға барып 2 минут далада жүріп келеді ме, келді арқай жұмысын жалғастырды. Керісінше жұмысын жақсы орындайды. Ойын барысында балалар үнемі шығармашылық жолмен мәселелерді шешеді, осылайша олардың сыни ойлау қабілеттері мен мәселелерді шешу дағдылары дамиды екен. Бізге көрінбей жаймен дамиды. Символдық спортындағы түрде символдық ойындар балалардың эмоцияларын реттеуге, ойлау қабілеттерін дамытуға көмектеседі. Бұл жағдай еркін ойындар, өздері ойлап тапқан ойындар. Ойын барысында математикалық дағдылар жан жақты дамиды екен. Ойын зерттеу мен эксперименттерге толы. Ол кейін балаға математика, жаратылыстану ғылымдарын, технология сабақтарын жақсы меңгеруіне ықпал етеді. Ойын барысында тіл дамиды, қабылдау тілі, яғни бала естіген сөздерді өз айтуды мүмкіндігі орын барысында. Мәнерлі тілі де дамиды, баланың айтқан сөздері, әсіресе қиялға жайып ойын түрінде үнемі ынталандырылады. Олардың есту қабілеттері мен дыбыстарды ажырата білу қабілеттері дамиды. Бұл кейінірек оқуға негіз болады. Яғни баланың кітапты жақсы оқу, сөздерді жақсы оқу, чтение, оқу дағдысын жақсартуына ықпал етеді. Ал енді ойындардың түріне келетін болсақ, әріптестер, мен медеу айтады деп өзім бұрмаладым бұл ойынды. Негізі медеу айтады деп аталмайды бұл ойын. Саймон Сэз деп аталады ағылшын тілінен аударғанда. Бұл ойын интернеттен Саймон Сэз деп іздесеңіздер болады. Мен енді оны медеу айтады деп жасадым өзім баламмен. Сіз бұл ойын қалай іске асырасыз? Баланың танымдық дамуына көмектеседі, зейінінің шоғырландыруына, өзін өзі бақылауына, есте сақтауына көмектеседі. Орегон мемлекеттік университетінің зерттеуі көрсеткен бұл әріптестер. Және балаларға ұзақ мерзімді жетістікке жеткізе алатын атқарушылық функцияларды кеңейтуге көмектеседі. Ойынға өзгерістер енгізуге болады. Мысалға мен баламен жасап жатқан бұл ойын ойнаған кезінде балаға былай дейді. Медеу айтады, шашын ұстады, өзі мұрнын ұстайды. Бала маған қарап мұрнын ұстайды ма, әлде шашын ұстайды ма. Мен айтамын, сен медеудің айтқанын тыңда. Мен саған медеу не айтып жатқанын айтамын. Медеу айтады, құлағын ұстады. Мен өзім былай істеймін, бетін ұстады. Бала не істейді? Құлағын ұстап жатыр ма, бетін ұстап жатыр ма? Назар аударыңыз. Мен осы жаттығу арқылы баламның аудиалы екенін байқадым. Әдетте мен оның аудиалы емес визуал бала болады деп ойлайтын едім. Сөйтсем ол жақсы естіп, есту арқылы информация жақсы қабылдайды екен. Мен жасаған жаттығулардың біреуінен қате жіберген жоқ.
яғни мен басқа нәрсе көрсетіп тұрмын ғой. Мектеп айтады, аузыңды ұста деп. Иә, мысалы, аузыңды ұста деп айтады деп былай көрсет. Ауыл аузын ұстап тұр. Мектеп айтады, қолыңды көтер деп. Мен былай көрсетіп тұрмын. Ол маған қарап тұр, маған қарамаған жоқ, бірақ қолын осылай ұстап тұрған жоқ, қолын көтеріп тұр. Өйткені медеудің не айтқанын өте мұқият тыңдап тұр. Осы жаттығу, қарапайым жаттығу, иә. Сіз медеу айтады деп басқа нәрсені айтасыз да, ал өзіңіз басқа нәрсені орындайсыз, басқа нәрсені жасайсыз. Балаңыз тура сізге қарап отырсын. Сонда бала сіздің жасап жатқаныңыз қайталайды ма, жоқ сіздің айтқаныңыз қайталайды ма? Ерекше осыған мән беру керек. Және негізгі ереже бойынша сіздің айтқаныңыз жасау керек. Медеу айтып жатыр, құлағың тұста деп. Деп ұстап отырасыз. Баланыз шашын ұстайды ма, әлде құлағын ұстайды ма? Мысалы назар аудар, ол құлағын ұстау керек. Өйткені сіз айтып тұрсыз, медеу құлағымды ұста деп айтып жатыр. Деп, осы жайтқа, осы жаттығуды жасап көріңіздер, баланың зейінін шоғырлануына, тез ойлануына, тез әрекет етуіне алып келеді. Қызыл жасыл шамдары бар кедергі ойындар, деп, бұл ойынды жасау үшін енді үйде біршама шашты ұстау керек болады, өйткені әр жерге кедергілер қоясыздар. Содан кейін бала сол кедергілермен жүріп жатқан кезде сіз белгі беріп тұрасыз. Жасыл шам жанды дегеніңізде бала кедергілерден өтіп жатады, қызыл шам деген кезіңізде бала тоқтап алу керек. Яғни сіздің қызыл дедіңіз ба, жасыл дедіңіз ба, соған тез реакция білдіру керек. Қызыл дегенде тоқтап, жасыл дегенде жүріп тұру деген жүруге болатындығын бала естіп, тез қабылдап, солай реакция білдіріп, әрекет ету керек. Ал енді мен сіздерге тағы бір Горбов Шульте қызыл қара кестесін ұсынғым келіп тұр. Мен вебинардың бірінші бөлімінде Шульте кестесін ұсынған болатынмын қатысушыларға. Ал қазір сіздер көріп отырсыздар енді мен вебинардың тек қана Горбов Шульте қызыл қара кестесін ұсынғым келіп тұр. Өте керемет кесте. Бұл кестені орындау оңай емес бұл тапсырманы. Қара сандарды тура, ал қызыл сандарды кері санау керек. Алдымен қара сандарды санай бастайсыз. Бір, қызыл санынан 24-ті айтасыз. Содан кейін қарадан 2 деген санды табасыз, қызыл санынан 24-тің алдында не? 23-ті табасыз. Содан соң қарадан 3-ті табасыз, қара сандардың ішінен 3 деген санды табасыз, ал қызылдардың ішінен 22-ті табасыз. Осылай кете бересіз. Мына кесте мынау. Шатаспау қиын. Зейіннің барынша шоғырлануын талап етеді. Бұны әрине балалар сандарды білетін кезде берген жақсы, бірақ ересек адам ретінде жақсы қартайғымыз келсе, есіміздің өте ұзақ дұрыс сақталғанын қаласақ, әрқайсысы осы кестемен жұмыс істеуіміз керек. Жиірек. Мысалы, бірді таптыңыз қарадан, енді қызылдан 24-ті табыңыз. Қарадан 2-ге көшемін, 2-ні табамын, қызылдан 23-ті табамын. Қарадан 3-ті табу керекпін, қызылдан 22-ні табу керекпін. Яғни кері кетемін, иә? Осылайша көзіңізбен екі түрлі түсті дұрыстап, біреуін өсу ретімен, біреуін кему ретімен тауып отырасыз. Өздеріңіз өздеріңіз байқап көрдіңіздер. Қай жерге келгенде қателесіп кетесіздер, немесе ұмытып қаласыздар. Бірінші рет жасаңыздар. Сонымен мектепке дейінгі жастағы балалардың әр күні орындауы қажет әрекеттер. Яғни күніге бұл балаларға біз не істетуіміз керек? Іс-шаралар, жұмыс парақтарын, жұмыс дәптерлерін, немесе кез келген ресми әрекетті қамтымайтын және оларды 5 түрге бөлуге болады. 5 түрлі әрекетті жасатуға болады екен. Олардың барлығы ойынға шоғырланған. Өйткені біз айттық, ойын арқылы үйренеді бала дедік. Барлық жақсы мектепке дейінгі мекемелер өздерінің күнделікті бағдарламасына осы жайттар енгізу керек әрекеттер. Біріншіне іс-қимыл әрекеттері. Яғни кедергілер бар ойындарды лақтырып ұстап алу ойындарын, классики деген ойындарды іске асырса болады балалар, ойнаса болады. Жетекшілікпен жүргізілетін іс-қимыл әрекеттерді өте жақсы ересектер араласады. Ересектер араласпай да ойнатуға болады балаларға. Еркін ойындар іс-қимыл әрекеттеріне жатады. Оның барысында балалар жүгіреді, секіреді, лақтырады, ұстап алады, тепе-теңдікті серуендеуге, өрмелеуге және тағы басқа әрекеттерге барады. Музыкалық іс-шараларда балабақшаларда күнделікті қолдану керек. Музыкалық іс-шараларға не жатады? Тақпақтар, өлеңдер айту, қарапайым тақпақтар, өлеңдер айту, ән айту, музыкалық аспаптарда ойнау, би және ырғақты қимылдар жасау, моториканы дамыту, музыкалық ойындар ойнату,
музыка ән айту мен аспапта ойнауды ғана үйрету емес. Музыка арқылы балалар сөздік орнын, есте сақтау қабілетін, танымдық қабілетін, тыңдау дағдыларын, есту қабілеттерін, ырғағын және тағы басқасын жетілдіреді. Сондықтан осының барлығы күнделікті жасалу қажет. Шығармашылық өнер. Өнерді жақсы көрмейтін бала бар ма? Яғни балаға сурет салуды, бояуды күн сайын шығармашылықпен айналысқан ұнатып балалар. Бала осы қарындаштарымен сурет жасап алады. Жай қарындаштарымен сурет жасап алады. Қаламдармен, бормен, саусақпен бояуда бар, иә? Қылқаламмен сурет салса да болады. Кесу, жабыстыру, коллаж жасау сияқты әрекеттерді іске асыруға болады. Оқу. Кітап оқудың артықшылықтары шексіз және ол әр ата-ананың күнделікті күнтізбесіне ену керек. Ата-аналар балалардың дағдыларын дамыту үшін оларға кітап оқып беру керек. Енді біз бұны балабақшада да іске асырамыз. Сіздер мысалға кітап оқып беруге болады балабақшада. Сонымен қатар оқу жоғары деңгейлі ойлау дағдыларын ынталандыруға және баланың сыни ойлау сөздік қорын дамытуына, пікірталасқа тартуға тамаша мүмкіндік береді екен. Бесінші әрекетіне тағы да ойындар. Жоғарыда аталған әрекеттердің бәрі ойынмен байланысты, ал тағы да ойындарға біз символдық ойындарды қоссақ болады, физикалық ойындарды, ережелі бар құрылымды ойындарды ойнатуға болады балаларға, яғни нақты бір ережелерінен жадыны дамытатын ойындарды ойнатуға болады. Құрылыс ойындары, яғни блоктар, лего мен жұмбақтар, тақталар және моншақтар жіпке тізу сияқты ұсақ моторлы ойындар, ойын әрекеттері де күнделікті балалардың күнтізбесіне ену керек екенін. Сонымен мектеп жасына дейінгі балалардың әлемге деген ерекше көзқарасын жоққа шығаруға болмайды. Баланың жасырын қабілетін кілті, баланың белгілі бір салада алған білім мен тәжірибесі маңыздысы бұл білімнің қалай меңгерілгендігінде инвестициялар, іздеу және табу арқылы бұл мектеп жасына дейінгі балалардың ойлау және пайымдау дағдыларын жетілдіру құралдары болып табылады әріптестер. Назарларыңызға үлкен рахмет. Менімен болған және осы тағы бір 30 минуттарыңыз үшін үлкен рахмет. Балаларыңыздың және біздің болашақ ұрпағымыздың дамуына қосып жатқан үлестеріңіз үшін алғысым шексіз. Өздеріңіздің білімдеріңізді жетілдіруге жасап жатқан ниеттеріңізге де үлкен рахмет. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Менің осы YouTube каналыма Сапарбаева Замира, YouTube каналыма жазылыңыздар. Бұл менің электрондық поштам zamira_15@mail.ru. Хабарласып, сұрақтарыңыз болып жатса, қойсаңыздар болады. Және қандай тақырыптарға тағы да осындай вебинарларды қалайтындарыңызды комментарийлерге жазсаңыздар, ол сұрақ аясында да мәліметке ие болсам, егер мен құзыретілім оған жетіп жатса, сіздерге көмектесуге дайынмын әріптестер. Тағы да үлкен рахмет назарларыңызға. Сау болыңыздар, сәттілік.